Видеоның басында, достар, сендерге мен өзімнің екінші арнамды ұсынамын. Давайте, достар, бәріміз осы каналға кіріп, яғни подписаться кнопкасын басып және, достар, колокольчикті қосып қояйық, себебі, достар, менің жаңадан шыққан видеоларымды жібере алмайсыңдар. Иә, достар, бұл каналда енді әзірге 26 подписчик қана, бірақ енді, достар, жақында бұл каналда Build Battle, Bed Wars және, достар, басқа да қызықты Нубпен Про, анау мынау деген көптеген, короче, достар, сериалдар шығатын болады. Сондықтан, достар, бәріміз осы каналға кіріп жазылып кетеміз. Ал, достар, ендеше видеомызға қарай кеттік. Бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, енді сендер ойлап тұрған шығарсыңдар, неге бұл видеоны бұл жақтан бастап жатыр деп. Қазір, достар, біздің ауылда бір бөлек зат болып жатыр, яғни біздің ауылды мынандай қызыл блоктармен қоршап, яғни дөп доңға, короче, шеңбер қылтып қоршап, және, достар, қастарына охранник қойып қойған. Яғни бар емес пе, достар, мына жақтан секіріп или қашып кете алуға болмайды. Яғни мен бағана, достар, мына жерде не көріп тұрған шығарсыздар, мына тесікті, соны бағана бүйтіп киркамен қасып бара жатыр едім, бірден келді, мына екі охрана келді, бірден мені ұрып кетті, короче, ұрып ұрып қайтып ауылға қарай қуып жіберді. Так, сосын неге ұрғанын сұрасам, достар, типа айтады, яғни енді сендер осы қызыл шеңбердің ішінде өмір сүресіңдер, анау мынау дейді. Сосын айтпақшы, достар, айтып кететін зат, міне қараңдар, мына қызыл шеңбер бар емес пе, яғни бұл дейтін бүгін мына блокта тұрса, ертең уже мына жақтарда тұрып, достар, жаймен жаймен қысқара береді, яғни осы жаққа дейін кішкентай кішкентай болып, бір күн, достар, ауыл дейтін жоқ қылып жібергісі келіп тұр ма, бірдеме. Сондықтан, бірақ қазір енді, сондықтан огородымызды тез тазалап тастайық. Так, бірақ, достар, мен бұл жақта енді тұрғым келіп тұрған жоқ, себебі бұл жақтан бәрі өліп қалатын болсақ, тірі қалмайтын болсақ, не істейміз бұл жақтан, достар, бостан бос тұрып? Одан қалай болса, достар, мына ауылдан қашып кету керек бізге. Енді жительдер, достар, дым уайымдап жүрген жоқ, қайта, достар, олар қуанып жүр ма, білмеймін, әйтеуір өміріне мәз бәрі. Достар, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық, достар. Соңғы кезде, достар, дейтін канал дейтін активно, достар, нормальный болып жатыр. Достар, давайте осы видеоны бәріміз соңына дейін көрейік. Сол кезде, достар, тез тез маған, достар, соның каналға 2000 подписчик жинап тастайық. Сол кезде, достар, вообще керемет видеолар түсіретін боламын. 2000 подписчик, достар, тез тез апарып тастайық. Үйге барып мен заттарымның бәрін қойып келейін, и все. Тайн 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 тайн. Қазір, достар, мен қалай қашу керегін, яғни план құратын боламын. Ё-моё, мына жақта, достар, так, так, достар, чего, мына жақта шахта, достар. Сонда мына шахтамен кетіп қалуға да бола ма, не, достар? Ё-моё, сендерге, достар, қараңғы болып кеткен шығар, иә? Все, все, осылайынан шығамыз, и все. Сосын, достар, айтпақшы, менің каналымда бар емес пе, достар, мен жақында екінші канал ашқан болатын. Енді сол каналға, достар, жақында видеолар шығатын боламын, яғни андай қазіргі хит болып жатқан, яғни, достар, Build Battle дейтін, яғни постройка салып жарысатын және, достар, Bed Wars, анау мынау салатын боламын. Сондықтан, достар, екінші каналым, достар, менің сообществомда тұр. Сондықтан бәріміз каналыма, екінші каналға кіріп, тіркеліп кетейік. Так, достар, мен қазір ондай болса, мен, достар, жаңа шахтамен қашсам, достар, ол ұсталып қалатын сияқтымын. Сондықтан қазір ең бірінші біз қолымызға осыларды алып аламыз да, достар, мен сундугымдағы бүкіл заттардың бәрін алып кетуіміз керек. Так, осылайынан алып кетеміз және де осылай төсегімізді алып кететін боламыз, и все. Тамақ бәрі дайын. Короче, достар, өтірік шахтаға кетіп бара жатамыз ба, қалай кетеміз? Жо, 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 достар, қазір бүйтеміз да біз. Так, мына жаққа қай жақ бізге, достар, жақын? Қай жақ жақын екенін ойланып алайын. А, жо, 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 достар, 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 өтірік қазір бүйтіп жатамыз да. И э э қалайсыңдар, охранниктер, яғни күзетшілер? Мен қазір мына жақта, ей, ішім ауырып кетеді, туалетке кіріп аламыз дейміз да, достар. Так, осылайынан қазамыз, достар. Енді мынау кім біледі, кім білмейді, мынау біздің ауылдағы туалет, яғни туалеттің не екенін білетін шығарсыңдар деймін. Ойбай, болып кеттік қой, ойбай, қап қараңғы болып кетті ғой, достар, мынау. Так, әзір, достар, кішкене қараңғы бола түссін. Достар, видеоны алда қарай жылжытып жібермеңдер, кішкене ғана күтіңдер, кішкене, кішкене, жалко емес шығар деймін. Так, осылай, осылай, и все, достар. Так, чего? Так, осылай, осылай. Достар, біз бостандықтамыз, ё-моё. Так, достар, қазір орманға қарай қашатын боламыз. Достар, ойлаңдаршы, біз дейтін ана қызыл шеңбер дейтін, яғни лазерный шеңберден, достар, қашып кеткен болатынбыз. Е, достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын. Достар, сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.